Әкелерің қайда? Қайтыс болып кеткен. Аналарың? Қайтыс болып кеткен. Бұндай аз уақыттың ішінде дүниеде өтеді деп ойламадық енді. Мен Түркістанда тұрып, Түркістанда жетімдер үйі жоқ деп ойлап жүрсем, мына үйде қазір үш жетім бала бар екен. Көрейік, ішке кіріп жүріңіздер. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Сендерді осы естіп келіп отырмын. Танысып алайық. Азизхан есімі. Али. Шыңғыс. Жаннұр. Әкелерің қайда? Қайтыс болып кеткен. Аналарың? Қайтыс болып кеткен. Бір ай болып қалды мамамыздың қайтыс болғанына. Әкеміздің қайтыс болғанына 3 жыл болды. Әкелерің неден қайтыс болды? Ауырып қайтыс болды. Аналарың? Мамамыз рак ауру. Ана жоқ кез біліне ма кәдімгідей? Осы диванда жатқанбыз ғой. Көктегі күндей, көктемгі гүлдей. Енді мамамызды қатты сағындық. Бұндай аз уақыттың ішінде дүниеде